Жорт алаңда туустаган азамат деп атаган Берік Әбішевке 6 қаңтар күні басынан оқ тиіп комаға түскен. 40 жастағы Әбішев бұған дейін де митингілерге шығып жүрген. Алматы облысы Жамбыл ауданы Қарақыстақ ауылындағы үйіне барып, анасы Ағлима Мұқашевамен тілдестік. Ауырсың аман есен, бәрі дұрыс. Мама ақша бер. Деді басқа ештеңке айтқан жоқ. Мама ақша бер. Әй, не қыласың? Кеше бердім ғой дедім. Алаңда түніменен жолдастарым тұрды. Соларға нан менен су апарып берейін мен құр дегенде. Аштыр ғой олар деді. Сонымен кетті. Содан күндіз қайта-қайта звондасып тұрдық. Соның әй балам, не істеп жатсыңдар? Сағат 6-дан кете бере мен звондадым. Мама, ама несен тұрмыз, ештеңке жоқ. Жанымызда полиция да жоқ, солдат та жоқ. Ешкім жоқ, туана не ұстап, өзіміз тұрмыз. Әй, бір сендерге диалогқа шыққан, сендермен сөйлескен біреу бар ма, неменеге тұрсыңдар? Дедім де. Сөйтіп, мама тып-тыныш тұрмыз. Олардың ойына өкметтен біреу шығады, олармен сөйлесеміз деді ғой. Бізді кім атады? Ешкім атпайды. Біз ешкімге тиіскен жоқпыз ғой, тыныш тұрмыз ғой деген мен. Міне, оқ атып жатыр. Бірақ адамдарға тиіп жатыр. Сағат 7-ден кейін уже жаңа стрельба басталды. Қайта-қайта звондаймыз. Гудок барады, ешкім алмайды. Гудок барады, ешкім алмайды. Жаңа 9:30-да балам звондаса, біреу алыпты телефонды. Әй, андағы мен інім телефонды ғой, берші өзіне десе. Ініңді атып тастадым, алаңға кел, сенімді атам депті. Қазақша біреу сөйтіп айтыпты. Міне. 6-сынан 6 күн комада жатты. 12-сі күн әйтеуір кішкене қимылдап көзін ашқан болды, жан кірген болды. Содан әйтеуір кішкене-кішкене нетіп, 14 ма, 15 ма палатаға шығарды. А фактически туыстап тұрған сол екен. Жанда ана осы ауылдың бір қызы бар, ол да сол белсенді. Солар біз плакат ұстап алды, неттік беріп біздің алдымызда туыстап тұрған деп сол келіп айтып кетіпті. Маған оның туыстаған батыр емес, аман есен жүргені керек еді. Стрелять на поражение, без предупреждения. Ол еш жерде ондай заң жоқ қой. Халықты предупреждать ету керек. Бірінші ол аспанға ату керек, аяқтан ату керек. Ал енді жүрекпенен бастан ату деген сұмдық емес пе? Сонда кімді атты Тоқай? Кімді атқызды? Өзінің халқын атқызды. Өйтіп халықты ондай президенттің бізге 5 тиынға керегі жоқ. Кіріп кетті террористтер дейді. Бір террористті көрсеткен жоқ қой, көрсетсінші сол террористтерді. Сонда біздің жазықсыз балаларымыз террорист па? Ешқашан да террорист болып көрген жоқ. Ешқашан өзінің халқына қарсы сөйлеген емес. Билікке қарсы сөйледі. Сөйлесе. Билікке ұнамады, халық аш, халық жалаңаш, халық үйсіз. 90-шы жыл Назарбаев айтқан, біздің халқымыз араб мемлекетінен де мықты өмір сүреді деп. Қайсы араб мемлекетінен артық өмір сүргені? Әлі қайыршы, әлі жоқ. Құдай жазаларын берсін. Бірге осы ауылдан бір топ балалар барған 5 күні. Сонда әлгі ұрып соғып жатқанда милицияларға нападет еткенде ортада тұрыпты ғой. Әй, ұрмаңдар, ұрмаңдар, бұлар да біздің бауырларымыз деп милиция мен халықтың ортасында айқайлап тұрыпты. Бұл қашан тоқтайды ма? Не, репрессия 37-ші жыл болып кетті ма не? Шындықты айтқан үшін соттайтын. Беріктің белсенді болып билікке талап қойғаны, әділет сұрағаны, жергілікті әкімдік пен полицияға жақпаған, үнемі аңду мен бақылауда болды дейді анасы. Алматыда митингі болады десе, біздің үйдің айналасында мына жерде бір мәшине, төмен таман бір мәшине, арғы көшеде екі мәшине тұрады, бүкіл халықтан сұрасаңдар бәрі айтады. Күлетін біз. Әй, қорықпаңдар, бүгін ұры келмейді біздің көшеге. Полициялар тұр деп. Кейін бұның адамдары келетін. Тұрады. Таң атқанша күзетіп, митингі бітті деген кезде аяқтан отбой келеді, содан кейін кететін бәрі. Бір рет 7 күнге там қамады, листовка тараттым деп. Тағы штраф саламыз дейді, штраф салмаңдар, мен лучше жатып шығайын. Бір жеті жатты. Алдында митингіге барғанда ұстап алып келеді. Ұзын ағашқа апарады да милицияда сол кешке дейін митингі тарағанша ұстайды, содан кейін жібереді. Басқа кінә тағамайды ғой, жоқ қой ондай кінә. Сөйтіп жатты, өмір өтті. Осы 3-4 жыл әйтеуір мынау
YouTube'ka girdi, nege girdi, janjaktan okudu, Kazakistan'ın zañın okudu, oturup alıp, ya zañnamalardı okudu, baptarın. Sodan aytıyor, aykaylap çıkatın boldı, özü äpten berilip aldı. Ey koyşu, balam, ey koyşu desen, özünün miyinde şağızı beri. Mama sen, na, bizdiñ balalarımız kul bolat, kün bolat erten. Jer satılıp jatır dep oy baylap oturatın. Bizdiñ ata zañ boyunca bizge ruksat edilgen bilikke sın aytuğa, talap koyuğa. Ütkeni bilikte otkandar en bastı mindeti o halkka kızmet etu, halktın kukuğun korgo. Sayasi ustanımı men ters dep körgen jokpın. Bir denkelerin jazıp, bir denkelerin aytıp oturganda mağan mama, mä, tıñdaşı. Men mınanı aittim dep. Tıñdap, tıñdap, ay Berik, mına jeriñ durıs emes eken. Mına jeriñde sen çota köp aytıp kettiñ. Qaytalap kettim dep aytıp otırıp men onu постоянно не айтты, не жазды маған тыңдататын. Саяси ұстанымына қолдау көрсетіп басқыштеңке айтпаймын. Дұрыс, неге десең, үкіметтікі дұрыс емес. Отырған жоғарыда отырғандардікі дұрыс емес. Депутаттар енді оянып жатыр ғой. Со Назарбаевтың уақытында соған қарсы сөйлеп оянса қайда қалды? Енді бәрі әлгі ұзақ ұйқыдан тұрғандай қарап отырып, жынмыстап отыр соларға шындап сөйлеген сөздеріне. Берік бұрын Атырауда вахталық жұмыс істеген, жүк көлігін жүргізген, науқас әкесін бағу үшін кейінгі 3 жылда үйде болған. Қорада 2 сиыры мен 10 шақты малы тұр. 3 ай бұрын әкесі Болатбек қария қайтыс болған соң, Берік қаңтарда жұмысқа шығуға дайындалып жүріпті. 6-сына дейін бір өмір, 6-сынан кейін бір өмір. Келіншегі стресс пенен давлениесі көтеріліп, 7 айлық кесерова жасап алды. Кішкентайдың өкпесінде киста бар екен. Оған кеше операция жасады. Бірінші градус қойда жатыр ол хирургияда. Балам 12-де жатыр. Ота жасалғаннан кейін қалайда болмасын, оның басынан шыққан оқ па, жарықшақ па, не болды? Любой уақытта ондай нәрселерді дәрігерлер пакетке салып, сақтап қою керек еді. Даже ішінен соқыр шек шықса да көрсетеді ғой. Бауырыңа операция жасағанда таш шықса, тасты қолыңа береді. Міне бауырыңнан мынандай таш шықты деп. Ал неге олар сол басқа тиген оқты, я жарық шақты неге сақтап қоймады, қалай лақтырып жіберді, мен соны түсінбеймін. Ондай мүмкін емес қой. Ол бәрібір ертеңгі күні зерттелетін нәрсе жыл 90 әлі келе жатыр әңгіме болып. Бұл қаңтар оқиғасы тағы да тоқтамайды ғой. Әлі де әңгіме болатын дүние. Қалған өмір қалай болады, соны білмеймін мен. Енді мына аман-есен больницадан үйге шығарып әкелсек, бір 15 күндей, 10-15 күндей үйде ұстасақ, қандай болады үйдің обстановкасында? Сонан кейін барып, реабилитационный центрлерге жатқызамыз. Енді іздестіріп жатырмын реабилитационный центрлерді. Алматыда бар екен, Астанада бар екен жақсы центрлер. Оны шетелге алып кетуге шамам келмейді. Халқыма, еліме, жұртыма рахмет. Әркім әйтеуір қалтасындағы барын салып жатыр. 500 теңге, 700 теңге, 2000 теңге, 10000 теңге салып жатыр. Енді мүмкіндік туса Германияда жақсы дейді, енді Турция жақсы дейді, біраз кредиті бар еді, өткен жол жиналған тиын тебенен барып кредитін жауып тастадым, ертең күні шетелге шықса не қылмасын деп, қиналмасын сол қолын ұстамасын деп. Әйтеуір маған адам болғаны керек қой, енді 100% болмаса да хотя бы 90% ақыл есі түзу боп, үйге кіріп шығып, бала шағасының жанында жүрсе, соның өзі маған көп жетістік қой. Жазылып кетсе екен, мынау қыздарын шырылдатпаса екен, әкеміз жоқ дегізбей. Сол әкелері жандарында жүрсе екен. Менің қан